Армысыздар, эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Қарағанды құс фабрикаларындағы жағдай одан әрі ушығып барады. Шығынға әбден батқан зауыт басшылығы тауықтарды тегін тарата бастады. Теміртау қаласына жаңа әкім тағайындалды. Нұркен Сұлтановтың облыс әкімінің кеңесшісі болып тағайындалуына байланысты Теміртау қаласы әкімінің қызметінен босады. Мое распоряжение подписано, поэтому рассчитывайте ваше присутствие. Я Валерий Александрович поздравляю с этим назначением. Әскери қызметкерлер ата заңымыздың 20 жылдық мерейтойы қарсаңында марапатқа ие болды. Өнімдері өзіндік құнын жоғалтқан Қарағанды Карл Маркс атындағы құс фабрикасы тауықтарын тегін тарата бастады. Жағдайы ушыққан зауыттың өкілдері бұл қадамға амалсыздан барғандарын айтады. Өйткені Ресей рублі құлдырап, тауарларына сұраныс азайған. Кезінде 200 адамды жұмыспен қамтыған құс фабрикасы Ресей рублінің құнсыздауынан жұмысшының 10%-ын қысқартуға мәжбүр. Былтырғы жылдан бастап басына қара бұлт үйірілген зауыт 8 айдың ішінде 16 миллион теңгеге шығынға батты. Ал 4 айдан бері төлемеген несие берешегі бұдан да көп. 150 мың тауықтың тегін берілетінін естіген жұрт құс фабрикасына белгіленген уақыттан бұрын келді. Олардың ішінде аз қамтылған отбасылармен бірге тасқын судан зардап шеккендер мен өндіріс еңбеккерлері де бар. Зауыттың қиын жағдайда екенін айтқан жұмысшы Жамағали Абекенов алған 60-қа жуық семіз тауықты тамаққа жаратамыз деп отыр. Сойып енді үйге балаларға тамаққа деген сияқты. Сол басқа. Осыдан 5 жыл бұрын ғана жылына 120 миллион жұмыртқа шығарған құс фабрикасы бұрын 12 теңгеден сатылып келген өнімнің өзіндік құнын да төмендетуге мәжбүр болыпты. Өйткені сыртқы тасымалдау деңгейі де нашарлаған. Ақыры зауыттың өніміне сұраныс азайып, кәсіпорын қарыздарға белшеден батты. Ал әкімдіктен 194 миллион теңге қарыздарын сұрап барған кәсіпкерлерге шенеуніктер тіпті ақшаны ұмытыңдар деп шығарып салған. Біз ол ақшаны былтырғы жылдан бері ала алмай жүрміз, талай рет бардық, қарыздарымыздың жартысын жапсақ та деп ойлағам, бірақ ол ақшаны ұмытыңдар дейді. Салықты да төлей алмай отырған құс фабрикасы тауықтардың санын 30%-ға дейін қысқартуды жоспарлап отыр. Бұл бір жағынан фабриканың шығындарын азайтса, басқа қырынан аз қамтылған отбасыларға үлкен көмек дейді. Ал ауыл шаруашылық министрлігі құс фабрикаларына субсидия бөлуді 50%-ға дейін көтеруді ұсынып отыр. Бірақ бұл әлі сөз жүзінде. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс басшысының бұйрығы бойынша Теміртау қаласының әкімі болып Ғалым Әшімов тағайындалды. Ал шаһардың бұрынғы басшысы Нұркен Сұлтанов болса, облыс әкімінің кеңесшісі қызметіне ауыстырылды. Мое распоряжение подписано, поэтому рассчитывайте ваше присутствие. Я Ғалым Әбеханович поздравляю с этим назначением. Ғалым Әбеханұлы 1968 жылы туылған, жоғарғы білімі бар. 1999 жылы Байқоңыров атындағы Жезқазған университетін тәмамдаған, мамандығы экономист. Бірнеше лауазымды қызметтер атқарған. 2001 жылдан бастап 2005 жылға дейін құрылтайшысы ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамы болатын, Өркен жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысы қызметін атқарған. 2010 жылдың тамыз айынан бастап мемлекеттік қызметке ауысқан. Қаражал қаласының әкімі, облыс әкімдігі аппаратының жетекшісі болды. Индустриялық инновациялық даму және өндіріс басқармасын басқарды. 2013 жылдың 90 айынан бастап жаңа қызметке тағайындалғанға дейін облыс әкімінің орынбасары қызметін атқарды. Теміртау қаласы үлкен қала, елбасының ең басқарған қаласы. Өндірістің дамыған қаласы, сондықтан бұл Нұрхан Панафиялы мен үшін үлкен абырой. Сен барғаныңызға көп рахмет. Енді әріптестермен бірігіп, артқан сеніңізді ақтаймыз деп есептеймін. Теміртау қаласында өткізілген арнайы жиын барысында Ғалым Әшімовтің кандидатурасын барлық депутаттар бір ауыздан қолдады. Бүгінге дейін менің орынбасарым ретінде жұмыс істеген Ғалым Әбеханұлы Ашимовтың кандидатурасына біз тоқтадық. Аймақ басшысы жаңа әкімге бірнеше тапсырмалар жүктеді. Нұрмұхамет Әбдібеков шенеуніктерді жаңа индустриалдық жобалар мен іске асып жатқан жобалардың жұмысын күшейтуге шақырды. Сондай ақ қаланың абаттануы да назардан тыс қалмауын тапсырды. Меруерт Балкеева, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Кеншілер шаһарында жақында демалыс орталығы мен кинозал пайда болмақ. Олар Таир сауда қаласының жаңа ғимаратында ашылады. Қаладағы ірі сауда үйінің өкілдері үкіметтен мақсатты жүзеге асыру үшін қаржылай көмек сұрады. Облыс басшысының қатысуымен өткен жиында индустриялды-инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасы аясында тағы 11 жоба қаралды. Олардың ішінде қағаз стакандарын шығару мен Қарағандыда жол бойында қонақ үй ашу жобалары да бар. Заманауи үлгідегі Таир сауда үйінің құрылысына 800 миллион теңгедей қаржы жетіспейтін көрінеді. Жоба өкілдерінің айтуынша, жаңа ғимарат сауда үйінің орталық өзге бөліктеріне қосылады екен. Әзірге демалыс орталығы үш қабатты болады деп күтілуде. Бірінші және екінші қабаттарда киім сатуға арналған бутиктер орналасса, үшінші қабатта кинозал мен бейне ойындар залынан тұратын ойын-сауық кешені болады. Оның жалпы көлемі 4800 шаршы метрді құрайды. Үйлестіру кеңесінде облыс басшысы тағы бірқатар жобаларды қарастырды. Қатарында Саран қаласында қағаз стақандарды өндіру бағдарламасы бар. Жобаның авторлары жылына 3 миллионнан астам өнім шығарамыз деп отыр. Оның үстіне 11 жұмыс орны ашылмақ. Ал Қарағандының өзге кәсіпкері маңызды бағыттардағы жолдың бойында қонақ үй салуды жоспарлауда. Әр түрлі тағамдармен қамтамасыз етеміз. Дәл қазіргі уақытта аталмыш құрылымның жұмысы 80%-ға аяқталған. Отырыс барысында аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков кәсіпкерлерді осымен тоқтамауға шақырды, өйткені облысқа жаңа өндіріс пен жұмыс орындары аса қажет дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Атазанымыздың 20 жылдық мерейтойына орай еліміздегі барлық әскери гарнизондарда атазанға берікпіз акциясы ұйымдастырылды. Шара барысында үздік деп танылған әскери қызметкерлер бірнеше номинациялар бойынша марапатталды. Айта кету керек, ұлттық қорғаныс әскерлерінен бөлек бүгінгі жиынға шекара қызметкерлері мен ұлттық ұланның офицерлері мен сержанттары да қатысты. Салтанатты шара асқақтаған әнұранмен басталды. Жиын барысында еліміздің құрылғы әскерінің бас қолбасшысының орынбасары Жұмабек Хасенов арнайы құттықтау сөз сөйледі. Қорғаныс қызметкері бүгінгі конституция еліміздің тиімді дамуын қамтамасыз еткен заңның үстемдігі және сәтті мемлекет деп атап көрсетті. Қазіргі заманда, қазіргі уақытта біз Еуропаның төрінде отырмыз. 2010 жылы ОБСЕ-ні басқардық. 2011 мен 2012-де ислам елдерін басқардық. Мақтанып тұрып Азиядан өткіздік. 2017 жылы экспоны өткізуге дайынбыз. Бұның бәрі біріншіден біздің президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың арқасында. Бұның бәрі заңның арқасында. Дамир Оразалин әскерилер арасында ұйымдастырған шарада үздік отбасы номинациясының иегері атанды. Ол 46-да 298 әскери бөлімінде автоматтандырылған жүйе басқармасының басшысы болып қызмет атқарады. 30-ға енді ғана аяқ басқан жас жігіттің алда үлкен жоспарлары да бар көрінеді. Бүгінгі осы шараға ең үздік отбасы номинациясында алғыс хат алып отырмын. Осы еңбектің арқасы деп ойлаймын. Серік Кашитов те бүгінгі жиынның басты номинанттарының бірі. 7 жыл бойы ұлттық ұлан гвардиясында қарауыл бастығы болып жұмыс істеген жауынгер бүгінгі салтанатты шараға арнайы шақырылғандығын айтады. Осындай шараларға қатысқаныма өте қуаныштымын. Осы біздің қолбасшы осындай бізге сыйлықтар беріп жатқанына рахмет. Осы өткізіліп жатқан науқан өте пайдалы науқан деп ойлаймын. Біздің Қазақстан жастарының патриотизмге байланысты. Салтанатты шарада бірнеше номинациялар бойынша 20-ға жуық әскерилер марапатталды. Мерекелік жиынға ұлттық гвардия әскерилерінен бөлек Ұлытан соғысының ардагерлері де шақырылыпты. Оларға да ерекше құрмет көрсетіліп, сыйлықтар табыс етілді. Сондай ақ жиналғандардың назарына Қарағанды өңірінің батырлары жайлы деректі фильм ұсынылды. Шараның соңы көңілді концертке ұласты. Меруерт Балкиева, Жасұлан Вақылбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазхром және Қазмаргенис компанияларын қолдауымен Шахтер стадионында жаңа спорттық ойын алаңы жабдықталды. Онда орыс халқының қалашық ұлттық ойыны ойналады. Алаңның салтанатты ашылуына демеушілермен қатар қала әкімшілігі белгілі ойыншылар қатысты.
Ойын ережесі бойынша қатысушылар ұзын саптаға шылақтырып, қазғатар тізілген жұмырлау таяқшаларды төрт бұрышты сызықтан ұшыру тиіс. Жарыстың өту ерекшелігін бірнеше дүркін чемпион Владимир Мозер көпшілікке түсіндіріп берді. Қалашық спортының шарты бойынша қатысушылар әуел жеке өздерін сынақтан өткізіп көрсетеді. Содан кейін 5 адам топ құрып, 3-5 кезеңнен сайысады. Мен бұл спортпен 1972 жылдан бері айналысып келемін. 1991 жылы Кеңес одағының спорт шебері атандым. Қазақстанның 17 рет чемпионы болдым. Стадионға келгендер қызықтап, әрқайсысы осы ойынды ойнап көріп жатты. Бұл спорт түрімен Суворов, бірінші Петрларда ойнаған екен. Аталмыш ойын Кеңес үкімет тұсында қарқынды дамығанмен кейін кезде ұмытыла бастаған. Бүгінде кеншілер қауымы қолға алуда. Алайда жиналған көпшілік өзге елдің өнерін дамытқанмен қазақ батырларын шыңдаған спорт түрлерінің жоғалып бара жатқанына қынжылыс білдірді. 2008 жылдан бастап АОТНК Қазхром, Қазхром трансұлттық компаниясы осы ойынды қайтадан біз бастап жылда жарыс өткізбек. Енді Қазмаргенс, Қазхром бірігіп қасына қазақша бір ойын алаңын ашқан болдыңыздар ма? Енді көреміз, біз бәрі ойындарға неміз дайымыз. Кәсіпкерлер болашақта ұсыныс түсіп жатса, қазақтың да ұлттық спорттық ойындарын дамытуға атсалысатынын атап өтті. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кеншілер мерекесі жақындап келе жатыр. Бұл қарағандылықтар үшін үлкен мереке. Аймақтағы әрбір екінші отбасының көмір өндірісінің тарихында қолтаңбалар қалған. Шахтер даңқы орденінің кавалері Имран Газимиев жер астына түсіп қолына күрек алып кейін қазған шешен ұлтының тұңғыш өкілі. Бірнеше марапаттың иегері жақында 80 жасқа толды. Имран Газимиевтің еңбек кітапшасындағы бірінші жазба кен қазушыдан басталған. Бұл еңбек жолындағы бірінші мамандығы. Өткен ғасырда күрік пен қайла кеніш жұмыскерлерінің басты құралы болды. 16 жасында еңбекке араласқан қарттың денсаулығы тың, санасы сергек, көңілі ояу. Мені кенішке жұмысқа алулар үшін мен директорды алды тізерлеп отырып жылаған кездерінде болған. Алайда директор мені тым жассын деп жұмысқа алмай қойды. Бірақ қоярда қоймай жүріп жұмысқа кірдім. 1944 жылы Сталиннің бұйрығы бойынша Кавказ елінің жұрты туған жерлерін тастап басқа өңірге қоныс аударуға мәжбүр болды. Олардың арасында Имран да бар еді. 1956 жылы барлық қоныс аударушылар секілді оған да орналасқан жерден 3 шақырымнан артық қашықтыққа кетпеу туралы ескертпе бұйрықтар беріліп отырды. Оқу жасындағы бала Балқаштан Саран қаласына жіберілді. Сол жерде оқи жүріп 1951 жылы тұңғыш рет шахтада кен қазды. Ол кезде кен орны жайғаны 105-ші кеніш деп аталатын. Сол жерде жүріп белорус қызы Юлиямен танысты. 1962 жылы біз Юлия екеуміз таныстық. Ол маған бірден ұнады. Оның ұлты белорус, менің ұлтым шешен. Алдағы қыркүйек айында шаңырақ көтергенімізге 53 жыл толады. Бүгінде Емран Ақсақалдың 3 баласы, 5 немересі бар. 16 жасынан бастап қызу еңбекке араласқан ол қазір де таңғы сағат 5-тен тұрып үй шаруасымен айналысады. Қолдағы ұсақ малдарға су беріп, бау-бақшаны күтеді. Зейнет жасына дейін еткен еңбегіне қарай бірнеше медаль, ордендермен марапатталған. Алайда демалыста болса да қария 1 минутта тыным таппайды. Аққоңыр қарт қонақтарға да құшақ жая қарсы алады. Мен ешкімге де өкпелемеймін, тіпті Сталинге де, дейді кенші қарт. Меруерт Балкеева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жазғы уақытта дұрыс тамақтанбаудан түрлі инфекциялық аурулар туындауда. Жаз айында Қазыбек би ауданында 3 адам инфекция жұқтырса, қаламызда сальмонеллеза ауруы 42% құраған. Тұтынушылар құқығын қорғау қызметкерлері тиісті ережелерді сақтамаған кәсіпкерлерге ескерту жасады. Прежде чем открыть объект, вам необходимо обратиться к нам, получить разрешительный документ. Затем только вам разрешается работа. Вы не думайте, что сейчас нет плановых проверок. Сараптама барысында анықталғандай, кәсіпкерлер дәмханаларда гигиеналық қағидаларды орындамаған, мерзімі өткен тағамдар сатылған, кейбіреуінің санитарлық құжаттары толық емес, тиісті дәрежеде тағам сақтау тәртібі, даярлау технологиясы және ыдыстардың тазалығы барлығы да ескерілмеген. Ал асхана қызметкерлері болса, санитарлық ережелерді білмейді. Қажетті міндеттерді орындамаған кәсіпкерлерге қатаң ескерту жасалды. Базар көмілерге, базарды қазайындары бізге условияларды жақсылап, водопроводларды түсіріп берді, канализация бар, бардық санитариялы нәрселерді жақсылап бізге істеп берді. Халыққа шу тамақларды жақсылап пісіріп, тазалайды жақсы қылып, біз күнделік продуктаны сертификатымен тексеріп алып, соны пісіріп береміз.
Аурудың алдын алу үшін көкөніс, жеміс, жидектерді тек жуылған соң жеу қажет. Сондай ақ мерзім өткен тағамды, бүлінген азық-түлікті пайдалануға болмайды. Тез бұзылатын тамақтар тоңазытқышта белгілі уақытқа дейін сақталу керек. Бүгінде облыстық дәрежеде инфекциялық аурудың алдын алуға байланысты айлық акция ұйымдастырылды. Шара аясында барлық бөлімшелер көпшілікті ақпараттандыру, кәсіпкерлерге қажетті міндеттерді түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Мамандармен арнайы кеңестер өткізіледі. Ай сайын талдау өткіземіз. Осы талдаудың несінде көбінесе арбуздан уланулар, көбінесе жерден сатылған көрінген, анықталмаған жерден сатып алынған, дұрыс тамақтанбаған, дұрыс сақталмаған, көбінесе үй жағдайында тағамдар дұрыс сақталмайды. Көбінесе қолдан алған тағамдар осы жазғы кезінде, жазғы күз айларында нағыз сүт өнімдерде осы қоздырғыштардың көбеюі байқалады. Жетішек жұқпасы жаз күндері шыбын-шіркей арқылы да тарайды. Осындай себептерден қыркүйек айында да қажетті шаралар жалғасатын болады. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті Қарағанды қаласының тұрғындары, Бөкетов көшесінің бойындағы автожолдың жөндеу жұмыстарына байланысты 10-шы тамыздан бастап 15-ші қыркүйекке дейін аталмыш көше мен Кеншілер даңғылы қиылысындағы жолдың жабылатындығын хабарлаймыз. Бөкетов көшесіне қатынайтын қоғамдық көліктердің қозғалысы Кеншілер даңғылы мен Мұқанов көшесі бойынша жүргізілетін болады. Уақытша туған қолайсыздық үшін қала әкімшілігі кешірім сұрайды. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.